Шымкент қаласы Қарата ауданына қарасты Достық шағын ауданының халқы енді газдан тапшылық көрмейді. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов жергілікті халықпен жүздесіп атқарылған жұмыстарды тексерді. Бұл кездесуге қоғам белсенділері ауыл билері мен Шымкент қалалық мәслихатының хатшысы Бахадыр Нарымбетов те қатысты. 2021 жылдың желтоқсан айында 40.06 шақырымға газ жүйесі тартылған болатын. Көгілдір отынмен қамтуда Агресс 3 нысанының іске қосылуын күттік. Енді міне көптен күткен жұмыс толық аяқталып, сіздерге газ беріліп жатыр. Құжаттары дайын, үйлерге газ қосылды. Енді қалғандарыңыз да күз басталмай құжаттарыңызды әзірлеп үлгеріңіздер, деді шаһар басшысы. Жалпы Достық шағын ауданында 2686 үй, нақты 15750 тұрғын бар. Абонемент саны 2625. Мердігер мекеме ГЭКС Шымкент газ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жобаны 957-де 838 миллион теңгеге атқарып, жұмысты мерзімінде аяқтады. Газ беріп өте қуаныштымыз. Рахмет сіздерге. Көптен көп еңбектеріңіз жансын. Рахатын біздер көре берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.